Армысыздар біздің арнаның көрермендері, сіздермен бірге назар арнасы. Өздеріңіз білетіндей, дүниежүзін алаңдатып отырған коронавирусқа байланысты елімізде 16 наурыздан бастап төтенше жағдай жарияланған болатын. Сонымен қатар, коронавирусқа шалдыққандар саны күннен күнге артуына және осы вирустан қайтыс болуына байланысты көптеген шектеулер енгізілді. Яғни, біраз жұмыс орындары тоқтатылды. Көптеген жерлерде жұмысшылар саны қысқартылды. Еңбек демалысына кетті және қашықтықтан жұмыс істеу режиміне көшті. Осыған байланысты жалақы мөлшері де өзгереді. Ол туралы осы видеода баяндайтын боламыз. Ендеше кеттік. Төтенше жағдай кезінде жалақысынан айырылған жұмысшылар мәжбүрлі еңбек демалысына жалақысы сақталмай шығатын болса, онда ол мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төлемдер ала алады. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры, яғни орысша айтқанда Государственный фонд социального страхования, яғни ГФСС. Әлеуметтік төлемнің көлемі ең төменгі жалақы мөлшеріне тең, яғни 42500 теңгені құрайды. Осы әлеуметтік төлемді алу үшін жұмысшының атына ГФСС-ке соңғы 12 ай ішінде кем дегенде 3 ай аударымдар жасау керек. Сонымен қатар бұл төлемдер микро, шағын және орта бизнес жұмысшыларына қатысты. Ол үшін жұмысшыларға ешқайда барудың қажеті жоқ. Жұмыс орны тізімдерді жергілікті жұмыспен қамту орталығына беруі тиіс. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына ақша аударылуы үшін сіз ресми түрде, яғни официально жұмыс істеуіңіз керек, немесе ИПО арқылы өзіңізге әлеуметтік төлемдер жасауыңыз керек. Мысалға алатын болсақ, сіздің атыңызда ИПО бар делік, және қарамағыңызда 20 жұмысшы бар болсын. Егер осы төтенше жағдайға байланысты сіздің кәсібіңіздің кірісі азайып қалса, онда сізге жұмысшыларды қысқартуға тура келеді. Осы кезде сіз 10 жұмысшының жалақысын төлей алып, ал қалған жұмысшылардың жалақысын төлей алмасаңыз, онда сіз жұмыспен қамту мәселелері жөніндегі жергілікті органға хабарласып, төтенше жағдай кезінде жұмысшылардың кірісінен айырылғанын дәлелдейтін құжат ұсынуыңыз керек. Ал осындай жағдайда жұмысшы ештеңе істемейді. Айта кетейік, 42500 теңге дәл осындай жағдайда ғана беріледі. Яғни үйде отырған жандарға, жұмыссыздарға берілмейді. Екінші жағдай, қашықтықтан жұмыс жасау кезінде жұмыс беруші қызметкерін барлық құрал-жабдықтармен қамтамасыз ету керек. Яғни планшет, ноутбук, компьютер сынды жұмысқа қатысты құралдармен қамтамасыз етеді және толық жалақы төленуі тиіс. Үшінші, толық емес жұмыс күніне көшкен қызметкерлерге жалақысы жұмыс жасаған сағаттарымен төленуі тиіс. Мысалға, сіз 5 күндік режиммен, яғни пятидневка графигі бойынша жұмыс істеген болсаңыз, онда осы карантиннің кесірінен жұмыс беруші сіздің жұмыс графигіңізді қысқартса, мысалға, аптасына 3 күн шығатын болсаңыз, онда жұмыс істеген сағаттарыңызға байланысты жалақыңызды төлейді. Төртінші, еңбек демалысына шыққан қызметкерлердің ақшасы, яғни отпускное, сәйкесінше төленеді. Бесінші, егер карантин кезінде жұмысыңыздан айырылып қалған жағдайда, яғни жұмыстан шығып қалсаңыз, негізі жұмыс беруші бұны бір ай бұрын хабардар ету керек. Онда сіз бір айдан 6 ай бойы әлеуметтік сақтандыру қорынан жұмыстан шығуға байланысты жалақының 40% алып отырасыз. Ол үшін сіз жұмыспен қамту орталығына жүгінуіңіз қажет. Оны ЭЦП арқылы онлайн түрде де істеуге болады. Алтыншы, ауруханаға немесе үйге карантинге жатқызылған адамдарға еңбекке уақытша жарамсыздық парағы беріледі. Сол арқылы жалақы төленуі тиіс. Сонымен қатар президент тапсырмасы бойынша тегін азық-түлік жиынтығы берілетін болады. Оны төмендегідей азаматтардың 4 санаты ала алады. Бірінші санат атаулы әлеуметтік көмек алатын аз қамтылған отбасылардың 6 жастан 18 жасқа дейінгі балалары. Екінші, үшінші, төртінші санат карантиндік аймақта тұратын азаматтар. Нақты айтқанда, атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың барлық ересек мүшесі, оның ішінде көп балалы отбасылар, барлық жастағы бірінші және екінші топтағы мүгедектер мен мүгедек балалар, мүгедек баланың күтімімен отырған ата-аналар. Бұл азық-түліктер қазірден бастап беріліп жатыр. Оны Инстаграмдағы блогер Дәулет Мұхайып өз парақшасында жариялаған болатын. Құрметті қазақ елі, бұл вирусқа қарсы барлық сақтық шараларын орындауларыңызды сұраймыз. Үйде болыңыздар. Ендеше достар, егер де бұл видео ұнаған болса, подписация мәзірін басып, арнамызға жазылыңыздар. Сонымен қатар лайк және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Егер де бұл видеоға қатысты пікірлеріңіз болса, комментарийге, ал сұрақтарыңыз болса, біздің Инстаграм парақшамызға жазыңыздар. Біз міндетті түрде жауап береміз. Назар арнасында әлі талай қызықтар бар.